Махаббат бұл ләхи сезім. Ол бізге әр жүрегіміздің дүрсілісінде. Әр нәпес алғанымызда атырапымыздағы әлемнен де сырлырақ, гөзалырақ, кеулімізге жақын, әм сырлас нысанлардың бар екенлігін аңлатады. Ассалаум алейкум. Тамашалап отырғаныңыз Жасыл Артып телеканалы эфирде Махаббатым көрсетуінің ең дәстүрлі қызығы. Бүгін көрсетуіміздің ең дәстүрлі, яғни бірінші саны. Хош, бұл көрсету өзі не хақында екен деп ойланып отырсыз ба? Олай болса, бізді диққатпен тамашалауды мәслихат етеміз. Себебі жақын минуттар арасында сіз бұл сұрауыңызға жауап аласыз. Айтқанша, соны айтып өту орынды, көрсетуіміз бір-бірін жақсы көрген ашықтар хақында. Демек, әншілер көрсетуіміздің ең дәстүрлі меймандарымен сіздерді жақыннан таныстырамыз. Солай екен, Жасыл Артыптан ұзақласпа. Мен Базарбай Памир, жасым 24-ті. Мен Алабергенова Гүлзира, 22 жастаман. Тұрмыс құрғанымызға бір ай болды. Бүгін бір ай екі күн болды. Тоқтатыр, ядыма түспеді, не ойлаған? Мен бірінші көргенімде... қайды. Мұндай сұлу болып көрінді көзіме? Амирді ең бірінші мәрте 2014 жыл 8 май санесінде көрдім тойда. Бірақ сол бір екі күн өткеннен біздердің жаңа апамыздың үйінде үйбетіне қоңсы бала бар еді, соның ажап басып шықты, содан сұрап, сондай-сондай номері бар ма деп номерін тауып беріп, сол 10 май күні соны өткен пілемен. Таныстық телефонда, бір-екі күн телефонда сөйлесіп жүрдік, кенен бір-екі күннен кейін ұшасуға шықтық, содан басып бір-бірімізді сөйлесіп жақыннан деп біле басладық. Сол үйленуді сол осы жыл 2020 жыл 1 январда қабыл қылдым, сол қызға үйленемін деп. Бір ай алдын январдың басында таза жылдан кейін өздеріміздің қалеуімізбенен тұрмыс құрдық. Ассалаум алейкум, Амир, Гүлзира, студиямызға қош келіпсіз. Алейкум ассалам. Ассалаум алейкум, қош көрдік. Есіп отырмыз, бүгін шаңырақ құрғаныңызға бір ай екі күн болыпты. Бұл мен сіздерді шын кеуден құттықтаймыз, оң болсын. Енді бүгін Махаббатым көрсетуінің ең дәстүрлі саны, хамде міне осы ең дәстүрлі санда сіздерді мейман сұхбатында көріп тұрғанымыздың расы қуаншылмас. Жұбыңыз жазылмасын дегіміз келеді, һәм ең дәстүрлі сұрау. Хош, енді тұрмыс құрдыңыз, үлкен өмірге деген қадем. Қандай өзгерістер жүз бермекте өмірде? Сол үйленгеннен кейін Қытай балалықты жинап дегендей, тұрмысқа не дейді, орысша айтқанда серьезный қарап, Қытай енді бір шаңырақ болғаннан кейін Қытай меніңше бір жауапкершілік болады да. Жауапкершілікті сезініп. Сол жауапкершілікті сезініп, сол өзімізге жауапкершілік алып отырмыз. Жүдай жақсы. Енді Гүлзира, сізде қандай өзгеріс болды? Енді қыз бала бәрібір өзінің үйінде болмайды. Қанша айтқанменен сол жауапкершілік сізде Амирден көрі екі есе болу керек. Қандай болды? Сезімдер, ұлыма, өзгеріс қандай болды? Дұрыс айтасыз, шаңырақ құру бұл өмірге деген және қадем ату дегенде жауапкершілік, Амирден неке сүйкші еді деп айтқанымыздай, сол жауапкершілікті әзір мойныма алып, сезіп отырмын. Енді қанша айтқанменен өзіңіз танымайтын басқа үйге бару, ол жерге көнігу. Қалай болды ол үйменен өзіңіздің үйіңіздің атмосферасы, мәселен бір-біріне дұрыс келмеуі мүмкін? Дұрыс айтасыз, бір үйден бір басқа шаңыраққа көніп кету аңсат емес, бірақ не дегенмен қасындағы адамлар, енем, атам, өмірлік жолдасы, қамесі жақсы болғалы себепті көнігіп үйренісіп кетуім аңсат болатыпты. Шыдай жақсы, енді баста болады ба? Тыңайымыз сол таза түскен кенжеклерден ауға түшуге қысынспа болып, мәкі болмасам, сол үйге үйренісіп кету, көнігу біраз қиыншылық болады. Қандай болған сол мәселелер? Ауға түшуге қысынспа, өзімді өйтіп жаңа қысынып деп өйтіп сезген жоқпан. 2-3 күн өткеннен кейін уже архайын нетіп үйренісіп, өзім сөз атқа көнігіп нетіп басыладым. Жақсы. Қанша уақыт сөйлестіңіз? Сол, меніңше бір 2 жылдай сөйлестік.
Енді жаңа қысқа сұрақ жауаптарды Амир мен Гүлзира негізі 2014 жылы табысты деген еді. Бірақ мүдделер, уақытлар тура келмей жатыр. Неге? Енді ауа дұрыс арада үзіліс болды. Оның себебі де бар өзіне. Оның айта берсем тарих өзін. Енді бұл оқуға түсу керек болды. Сол себеп оқуға түсіп, оқуға кіріп алу керек болды. Сонымен қатар мен өзімді күтіп, жұмысларымды неғылып істеп алу керек болды. Сонда күтте бір-екі ортада үзіліс болды. Кейіннен бәрі бұл оқуға түсті, мен де жұмысларымды орнына қойдым. Үзіліс. Қанша уақытқа шекем дауам еді? Гүлзира? Үзіліс, адаспасам, 3 жылға шамалы еді. Демек, әдейлер көрсетуіміз дауам етеді. Біз болса, қазір мінесі екі жұпығымыздың бір-бірін қанша дәрежеде білетұғынлығын тексеріп көрмекшіміз, әмде сыннан өткеру үшін мінесіндей сіздердің әжайып суреттеріңізді шығарттырдық. Мінесі менен жауаптар тәрізі анықланады бізде. Инстаграмнан алынған суреттер ғой. Әлбетте. Демек, қазір біз сіздерге сұрауларды оқып естіреміз. Жауаптарды болса, жауаптар ұлыма Амир хам Гүлзира деген жауаптан тұрады. Суретлерді көрсетуіңіз керек, бір-біріңізге қарамайсыз бірақ. Камера қарап па? Дайынсыз ғой. Кім көбірек жақсы көреді? Тезіктенен. О, әжайып. Кім көп ұйықлайды? Тезіктенен көрсетеміз, Амир. Кім бірінші кешірім сұрайды? Кім көп ақша сауады? Кім көп ұрсады? Ұлым ауырыспайсыз. Орыс болып та көрмейін бе? Жүрді жақсы. Сәтсіз тармақарға кім көп кіреді? Көрсет, өзім көрсет, расын айтса. Жүрді жақсы. Кім көп қызғанады? Кім ақылырақ? Гүлзира жаңа басқа нәрсені көрсетіп жағады. Иә, тоға алмай қалдым. Жүрді жақсы. Кім ауқаттанып жейді? Кім көп қозғай істеді? Сіз енді қарап, неге Гүлзираның пікірімен санасасыз? Енді мынау қосық көп естеді ғой, мен дестимін қосық. Негізі екеуміз әбестеміз. Жүрді жақсы. Та суретлерімізді шығарып алған. Инстаграмда кеше жақында қойған бір фотоым бар еді, соны шығарып алған. Қызық болды бір жағынан. Демек, бұл біздегі бірінші шарт еді. Бір-біріңізді қанша дәрежеде білетұғыңызды сыннан өткердік. Енді болса біздерде сол алдымызда шартлер бар. Яғни бізде міне осындай карточкалар шығарылған арнаулы тәрізде. Бұлардан біреуін таңлайсыз, һәм саналар бойынша шартлерді орлайсыз. Хош, екеуіңіз ойласқан халда кім таңлайды шартты? Кім әуметлірек? Таңлаймыз. Санын айтамыз, неше деген сан? 6. 6 сан, о. Жүрді жақсы, енді 6 санына байланысты болған бізде 3 шарт бар екен, 6 санның өзінде. Демек, қазір мінесі қатынасушыларымыздың көзі жұмық халда, яғни көздері байланған халда біз шартты орылаймыз. Еш нәрсе көріп тұрған жоқсыз ғой, ә? Яқ. Расын айтын? Яқ. Көріп тұрған жоқсыз, ә? Олай болса, бұл шартымыз ітібар деп аталады. Яғни, қазір бір-біріңізге қанша дәрежеде ітібарлы екендігіңізді сыннан өткереміз. Бірінші, Амир, сізден бастаймыз олай болса. Гүлзираға бүгін ітібар беріп қарадыңыз ба? Қандай көйлек киіп жүріпті? Қандай көйлек? Ұлыма не нәрсе киіп жүріпті үшіне? Қара көйлек, ақ үстінде көбелектері бар. Басында орамал кішкентай. Шашы қай тәрізде түрмекленген? Шашы жайылған, андай не? Өрілген. Өрілген деймін, не дейді? Бира болған. Қолында сырғасы бар ма? Ітібар бердіңіз бе? Бар. Қолында не нәрсесі бар? Қолында бір жүзік бар. Басқа еш нәрсе жоқ қой? Түсіме. Басқа еш нәрсе жоқ қой? Жаңа қағаз болса. Қағаз бар ма деймін? Аяғына қандай нәрсе киген? Туфли. Жүрді жақсы. Мейлі, сыннан өткердік. Енді болса, Гүлзира, дайынсыз ғой? Дайынмын. Амирге бүгін жақсылап қарадыңыз ба? Үстінде не нәрсе бар? Қарадым. Айтамыз. Өзім алып келдім. Шашылары қандай? Айтқанша, Амир, шашының реңі қандай, Гүлзираның? Шаш бояуы. Шашының реңі қандай? Шашының реңі қоңыр. Кеттік. Гүлзирадан бастаймыз. Сипаттама беріп кетеміз ұлыма. Қандай киімде?
Шаш қандай? Амир бүгін қара реңлі рубашка. Аха. Серый дейміз ба, қанды бәтамыз. Күлрен? Күлрендегі костюм, брюк, шалбарда. Шашы... Шашақ күнделіклі не? Неді бәтамыз? Прическа дейміз ба? Күнделікті түрмекте? Күнделікті түрмекте. Басқа қандай өзгеріс бар? Аяғына не нәрсе киген? Туфли. Туфли киген. Қадыр өзбеніңіз бар? Туфли деп айтты. Жүрді жақсы. Демек, басқа өзгерістер жоқ қой? Қолында не нәрсе бар? Сағат болу мүмкін, жүзік болу мүмкін? Қолында есет жоқ айды. Олай болса көздерімізді шешеміз. Қарап аламыз бір-бірімізге. Не нәрселерді ұмытқансыз? Сағат. Сағатты ұмытқансыз. Сіздің қолыңызда сағат бар ма? Бұл сәт бойынша не нәрселерді біліп алдыңыз бір-біріңіз хақында? Қолындағы сағатты ұмытып кеткен ма? Басқа жүзік, сырға, шаш. Әмен нәрсені білесіз де. Шыда жақсы. Енді бізде екінші шарт. Бұл шартты бірақ сіздер бірге емес. Айрықша, яғни бөлек-бөлек әмерге асырасыз. Демек, тайын болсаңыз, есет өтеміз. Кімнен бастаймыз бірінші? Мен бастаймын. Олай болса, Амирден бастаймыз. Негізі, Амир, Гүлзираның досларын танисыз ба? О, танимын. Қанша дәрежеде жақынсыз олармен? Енді ондай қатты емес, бірақ танимын. Шыда жақсы. Бізде нөбеттегі шарт. Амир қазір телефонда қасызды. Гүлзираның жақын досларының біріне қоңырау етіп, Гүлзираны қанша дәрежеде жақсы көретін қолыңызды айтуыңыз керек. Ол ма түсіндіріп беруіңіз керек мұхаббатыңызды? Кімге қоңырау етеміз? Кім номер бар етпенде? Бір падрушысы номер бар Шахмоз деген. Шахмозға қоңырау етеміз демек. Дауысын шығарып қоямыз. Көрсетуде керегіңізді айтпайсыз. Шымқы процестерін айту қадаға. Басқаша түсіп қоңырау етпенде. Көреміз әзір бұны. Ама я көрсетем. Мамасына шығайын ба? Шахмаз өлі шығы атырды. Келді спесе, басқасынан өмірсін. Алло. Алло. Шахмаз қалай аман сау? Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Үйшілер аман ба? Жақсы, жақсы, рахмет. Шүкір, жақсы. Неге отырсын? Үйде мен. Мен бір сәт айтар жағым ғой. Аха. Үйде байтар мамет басқаша түсінбе да? Басқаша ойлап, неғып кетті. Бірақ қазымға көзікті қатты жақсы көремен. Көзікті қатты жақсы көремен. Оны құрмет етемен, сыйлаймын. Ау, білем, білем. Өзі, мұшын есіп сұлығыз. Сон айта жағам ғой мен, көзікті қатты жақсы көремен деп. Ау, білем, қатты. Білсен, білмегілерге айты бер, Амир көзік жақсы көреді кет деп. Өпті, яқшы. Аға, яқшы. Яқшы. Өз звонок етті. Бағарадан бері телефон алмай атырған еді, қамақыр өзі қоңырау етті. Жаңа падрушықсан звонок еттіген жер қолайсы болады екен бау. Орыс басқаша түсініп қалама деп ойладым. Орысып қалама деп, орысып қалам ба деп ойлайма деп сошын. Айтыр қатты албырасамын түсіндіріп айтуға әрекет еттім. Мен үшін бір басқаша бір шарт болды. Білмеймін қазір достымның жағдайы қандай болып жатыр, не түсінгенін, бірақ бір күтілмеген қызықлы шартлардың бірі болды деп айтсам адаспаймын. Жүдә жай, бұл шартты жақсы дәрежеде орладыңыз. Енді бұл жолдан бетегі шарт гузик деп айтыңыз жаңа. Еркелетіп солай айтатын шарт. Гүлзирке. Демек, Гүлзира, біздің қолымызда мен осындай шарт бар. Хам сіз оны аласыз. Бұны сөзсіз Амирге көрсетпеген қалда түсіндіріп беруіңіз керек. Бірінші өзіңіз оқып аласыз. Сөзсіз түсіндірім керек па? Әлбетте. Қағазды жасырамыз. Үш өнен ба? Біріншісі.
Музик мені жақсы көреді. Аха, мен сені жақсы көремін, е? Мен сені жақсы көремін. Біздер бақытлы жасалып отырмыз ба? Біздер бақытлы жасаймыз ба? Бақытлы боламыз. Біздер ұдақ әлесе бақытлы боламыз ба? Сіздер бірге? Сіздер. Асен аға. Мен. Бәріміз. Сен ама, мен. Қол ұстасып. Қай кететеміз? Қалай түсіндірсе болады басқаша? Негізі түсіндіріп тұрыпты, Амир түсінбей жатыр. Біргеміз. Тойымыз болады. Тойымыз еді болады. Яқы, бір-бірімізді түсініп. Сөйлемейміз. Біргелікте бақытлы өмір сүреміз бе? Айтып болды оны. Сен, мені, мені, маған, маған, маған. Маған не туып береді? Бала туып береді. Сындай ма? Енді бала жаға ма? Не зат енді? Айтсай? Уф, айта білеймін. Дауысы түсіндіртеміз керек. Сен маған. Сен маған. Деп отыр ғой, Амир. Маған сен деді. Оф, жда жақсы түсінді, ең ақырында түсіндірдік біргелікте. Не бар ғой, жаңағы бір үш қапты сөзсіз жеткізіп беру деген шарт. Сол шартты азмаз қиналын қырадым, бірақ бір жда қызықлы болды. Үшінші қабымды жеткізіп беру азмаз қиылы болды, бірақ не десем болады, маған ұнады өзіме. Сырттан басқаша болып түйілуі мүмкін. Бірақ өзім ішінде болғаннан кейін бір қызықарлы, бір не дейміз, орысша айтқанда эмоциональный дейді, сондай бір шарт болды. Мимикамен көрсететін несі де қиын болды. Я қиын болғанда, қиын болды. Олай болса, бізде және бір шарт бар, ол мәселерге бір сұрау береміз. Бұл блиц сұраулар деп аталады. Біз сұрауларды тезілікпенен оқып естіреміз, сіздер болса жауап беруіңіз керек. Бірақ жауапты, мәселен мен сұрау берсем, сіз Амирдің позиционерін, сіз Гүлзираның позиционерін айтып беруіңіз керек. Солар хаққында, тайынсыз ол. Түсінікті болған болса басылаймыз, тезілікпенен оқып естіремін. Көпшілік не деп шақырады? Көпшілік. Амир. Оның басқа лақап жоқ па? Амир Шок. Амир Шок, жүрді жақсы. Қандай атырден пайдаланады Гүлзи? Қандай еді? Пайдаланады ба? Амерка айта берейін ба? Амерка. Молекула, саваж. Күлзи. Білейін, бірақ бар, ана оқымаз ма? Жүрді жақсы. Ең көп қолданатын сөзі? Жүрек. Жан. Аяқ киімінің размеріне ше? 35. 41. Дұрыс айтып отырыпты ғой, бір дұрыс жауап беріп отырсыз ғой. Сүйікті кинофильмі? Сериал Турецкий. Кино көрмейді. Ойланамыз, ойланамыз. Кино көрмейді онша. Аха, сүйікті қосы. Сүйікті қосы. Оның. Оның. Ана қатын деген қосы бар. Соны жақсы көреді. Қосы қосы. Қатын деген қосы бар, соны жақсы көреді бұл. Постоянно есіп жүреді үйде. Қандай қосы болады? Райым Артурға кавер етіп қойды, қатын дейтін. Дұрыс па? Дұрыс, дұрыс. Сіз Америкін айтыңыз керек енді. Ол қандай қосы жақсы көреді? Малбектің адам дейсіз. Малбектің адам деген қосы. Бір-біріңіздің айтпауға болмайды. Ашуланса не қылады көздері? Ашуланса демейді, көздері көтеріп түсінде қояды деймін. Не қылады Амир? Ашуланса
Аш. Білмейді, мен көрген жоқ. Жасырмай, айта беріңіз, жасырмай, ашық айтып. Ласын айтқанда өйтіп ашуланған неге көрмедім. Қатты ашуланған. Ашы мазалы. Қайсына құмар, Гүлзира? Мазалы. Ашы. Жақсы көрген маусымдар? Күз. Күз барастан? Яқ. Қандай? Жас. Жаз екен. Менекі күз дейді ғой сол ғой. Маған күз ұнайды да. Жүрді жақсы. Осыменен біздердің шәкірттеріміздің барлығы жұмақланды. Көрсетуімізге мейман болып келгеніңіз үшін айрықша мінезділігімізді білдіреміз. Бүгін бізде бірінші көрсету, Амалбетте бірінші көрсетуде аз-кем қателіктер болуы мүмкін, таңғаламыз. Біздердің көрсетуімізге мейман болғаныңыз үшін болса, сіздерге айрықша тәжірибе мінезділігімізді білдіреміз. Рахмет. Енді көрсету хақында пікірлер ұлыма, тілектер бар болса, өз мәнзілеріне жеткізсеңіз болады. Көрсету мен өзіме ұнады. Айрықша дейді, орысша айтқанда молодежный. Жастар ба? Жастар. Атыда мұхаббатым, жастан қарақ ұнады. Көрсетуге табыстар тілеймін. Бұдан бәлент шоқтыларға шыға беріңіз, шаршамаң. Творческий жұмыстарға шаршамаң. Енді біздер жаңа жарық айтқандай, бір ай болды. Бұдан кейін де түсініп кетеміз, емен дейді үйленісіп кетеміз. Әмінде? Басқа хаммеге сол үйленбегілер үйленің. Рас, үйленбегілер үйленің. Ештаттан қорқпаң дейді. Үйленген жақсы екен, маған ұнады үйленгенден. Негізі баяғыда үйлен түсіп кереген. Құрсын жақсы, Гүлзирадан дамаймыз. Көрсетті маған ұнады, жүрді қызықарлы екен, шарттері да бір басқаша, біздер ойламаған затылар, бір-бірімізді қанша жақсы білеміз. Кім көбірек жақсы біледі ғын екен? Білмейді керек жақсы біледі. Яқ, енді білеміз бір-біріміз жақсы. Сіз азырақ біледі екен, сіз мен көрсетті дауымда соны байқадым? Азыр, мен азырақ білем бі. Я негізі білмей алатын сұралар түсіп қалды, е? Негізі ауа, мен сұралар вообще не өліп қалды. Қатты қиын сұрақ. Сұрау қиын болып кетті, е? Сұрау қиын болып кетті. Көрсетуімізге келгеніңіз үшін және бір мәрте рахмет. Міне осы көрсетуімізге келгендеріңіз үшін біздердің де сіздерге арнаулы тәрте салғамыз бар. Яғни Уандай студиясы тарапынан сіздерге фотосессия уақыты наметіледі. Білесіздер, суретлер тарихқа мұрленеді. Солай екен, әжейіп естелік суретлерді біз сіздерге наметеміз. Мұхаббатыңыз маңғы болсын. Жасылатыу телеканалында мұхаббатым көрсетуінің бүгінгі саны өз шумағына жетті. Көрсетуімізді суретке алуда жақынын жәрдем берген Уандай. Хамде Жастар Продакшн студияларына өз мінезділігімізді білдіреміз. Айрықша шаш түйдегі хамакияж үшін стилистіміз Гауһар Маткаримоваға рахметлерімізді айтамыз. Әзетер, егерде сізде көрсетуімізге мейман болып қатынасуды қалесеңіз, олай болса 97 кодыменен басланушы 590-70 телефон номерлері сіздің қызметлеріңізде. Демек, әзетер, көрсетуімізді жұмақлаймыз, жүреклеріңіз хамеше мұхаббат деп соғудан шаршамасын. Аман болың, әзетер! Қандай сезім? Қандай сезім? Не сонда мұхаббат деген деп? Мұхаббат бар, я жалсы қызды. Құдайға шүкір, шаңарақ құрдық. Болғаны ба? Мұхаббат сөз беріп болды, бірінші жылды. Жығылды қалмай қалды. О, айтпаса? Не қаса қалымды айтпа? Айтпа ғанда о? Құрға жаңарым, шаңарым.
Сен айтыла ма ол болсын? Амай қойшы деп. Ажақ Амазонға кетсем бола ма? Подружка деп Ажақ Амазонға. Оны өтіртемейді. Тойымыз болады деп. Тойымыз дейтін болады. Жақсы екен, маған ұнады екен. Негізі баяғыда келіп түсу керек екен.